Так, сонымен. Құрметті серіктестер, кеш жарық. Бүгін 13 тамыз 2021 жыл. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Осы таңда қазақ тілінде спикермін. Біздің бүгінгі тақырыбымыз век авто және оның мүмкіндіктері. Жалпы век автоның кабинет бойынша шолу өтеміз. Бұлай қалай тіркелу керек, қайсыған назар аудару керек. Әрбір век автоның өзінің несі қандай мүмкіндіктері бар, соның бәрін қарастырамыз. Так, қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, крипто қоғамда не болып жатқандарын, век жағы. Әрбір қоғам өзінің несін тосып отыр, жағы монетасын. Біреу жағы төмен деп сүзіп жатқан, біреу жоғарылап жатқан. Соның ішінде біздің де ВЕК компаниямыз ол тұрақты ретінде көрсетіп жатыр. Өте жақсы көрсеткіштер. Қазіргі таңда қарап тұрсақ, өзінің деңгейінде ұстап тұр. Қалайда болса да, біздің нарықтық крипто қоғамда қандай жағы нелер қозғалыстар болса да, өзінің тұрақты позициясында тұр. Қазіргі таңда енді мен айтайын, бір үлкен жақсы мүмкіндік беріп отыр. Век автода біз өздеріңіз білесіздер, біздің негізгі мақсатымыз век монетасын көбірек өзімізге жағы не алсақ, қор ретінде алсақ, жақсы біз холдер ретінде жаңағы осы уақытты пайдаланып, біз көбірек монета, век монетасын жинасақ. Бізде қазіргі таңда 3 проектлер бар, век монетасын жағы көбейтуге, бұл жағы Golden Ratio. Соның ішіндегі век автода бізде қазіргі таңда өзі бағасы 7 доллардан болып тұр. Сондықтан да бізде көп депозиттарды үлкейту арқылы, реинвест арқылы біз век монетасын көбейтуге мүмкіндігіміз болады. Мысалы, енді қазір кабинетке шолайық, өзіміздің кабинетімізге шолу жасап. Так, шолу бөтейік. Біз қалай қазі кабинетім көрініп тұрған шығар, я? Айтыңыздаршы, кабинетім көрініп тұр ма? Кабинетім көрініп тұр ма? Жақсы көрініп тұр ма, жоқ па? Көрініп тұршы деп ойлаймын. Мұны менің кабинетім. Кабинетім қазі тоқтаңыздар. Так. Міні мен кабинетім. Осыған шолып жасайық, қараңыздар. Бұл бізде көп лицензиямыз бар, я? Лицензияны алу мүмкіндіктер ма? Ол лицензия арқылы сіздердің өздеріңіз қанша депозит ашқыларыңыз келеді, сол жерде мына қараңыздар, лицензиялар бар. 50 доллар, 480, 2300, 9000, 22000, 42500 және 120 000 долларлық лицензиялар бар. Бұл жерде қарап тұрсақ, әр қайсының өзінің күнделікті жағы қанша депозит жұмыс істейтіні және қандай шарттар болған бәрі көрсетіліп тұр. Мысалы, мына ең кішкентай лицензияны алатын болсақ, 50 доллар лицензияны, бұл бізге мүмкіндік қандай береді? 200 минимальный жағы сомасы 200 доллардан бастап максимальный 1000 долларға дейін сіздер депозит ашуға болады. Яғни әрбір шарты бойынша, әрбір осы депозиттердің шарты бойынша сіздер біз век монета түрінде 35% салып,
15-35% салып, мысалы, алатын машинаның сумасының 15-35% салып, ал егерде бір жылға қоятын болса, онда бір жылдың ішінде 100% несін машинасын сомасын, депозитін сомасын аласыздар. Я? Енді он бір жыл тоспай тездеткіш ретінде бізде қолданатын бұл ФСТ деген активіңіз бар. Ол актив қазіргі таңда біздің алдымызда, біз бастаған кезде үш айлық болатын, тездететін жағы, одан кейін 4 айлық болатын, қазіргі шілде айынан бастап, қазір бізде 5 айға дейін созылды. Қазіргі таңда мына жоғары жақта кабинеттің мына қарасаңыздар, өзі жоғары жағында көрсетілген векті монетасы $7. Одан кейін АЦЦ біз дегенбіз, криптоакселераторымыз бар, $17 көрсетілген көрсеткіші. Одан кейін тағы да, өздеріңіз білесіздер, тағы да бізде тездеткіш GNT бар. Ол басқа проектінде призм вектордан келетін, мынау бірінші криптоакселератордан келетін, мынау GNT-ден келетін, яғни призм вектордан келетін. Мұны құрап тұрсақ, FST деген тездеткішіміз $98 болып тұр. Мысалы, мен басында кірген кезде бұлдың FST-нің бағасы $4 болатын. Қазіргі мұны февраль айдан бастап, ақпан айдан бастап, ақпан, так, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, августда. Алтайдың ішінде біздің ФСТ-міз $98-ға дейін өсті. Бұл осында тездеткіш жағы, яғни машинаның алуын, немесе депозиттің орындалуын қазіргі таңда 5 айдың ішінде тездетеді екен. Мұны менің кабинетіме қарасақ, қандай мүмкіндіктер бар? Мұны қанша мен? Жеті депозит ашыппын. Ең басында өзі кішкентай депозиттен жаңа бастаған едім, $1000 қазіргі таңда мұны көбейтіп алдым. Яғни тек қана мен ол кездегі 30% құйып, ал енді жаңағы 20% ФСТ түрінде құйылып, одан кейін мысалы мына депозиттерді үлкейтіп, қазіргі таңда мына ненің қалай дейді, мына қоятын өзіміздің не қалай век монетасында көбейту үшін мен $6000-ға дейін үлкейтіп алдым. Ең басында бастағанда $1000-лық нелерден бастаған болатын, депозиттен бастағам. Қазіргі таңда мына осы 6 айдың ішінде, яғни 3 айдан кейін және 4 айдан кейін мынаны көбейтіп алдым. Я $6000-ға дейін көбейтіп алдым. Мына қарап тұрсақ, мына жерде кабинетімізде әр жерде қанша салған век несінің сомасы тұр. Мысалы, мынау $50-лық лицензия алынған. Мына жерде мен максималды $50-ға 50 век салып, бұл яғни 30-35% салдым. Енді қарасаңыз, мына жерде 70 күн қалыпты. Мына ненің орындалуына, осы депозиттің орындалуына 70 күн қалды. Мына осылай мен қанша 5 депозит, $1000-лық депозитті ашқан екен. Мына екеуін қосатын болса, бұл $500-лық депозит орындалады. Бұл да $1000-лық орындалады. 1, 2, 3, 4, 5, мына $6000-дың депозитін ашылған екен. Яғни $6000-дай век монетасы түседі. Оны қалай біз санаймыз? Оны біз жаңағы мысалы $6000-ды 7-ге бөлетін болса, сонда мына тұрған неде, менюде, мұны қараңыздар, мына жерде көрсек, 0044 АЦЦ және 0,000-нан, так, 152 век және 5 ФСТ
591-95 деп жазылып тұр, я? Мына жердегі тұрған векке, осы жерде век, менде қанша 857 век келу керек. Сол 857 векті 7-ге көбейтсеңіздер, сол 6000 доллардың шамасындай осы жерде сомасы шығады. Одан кейін бұның шығатыны, мысалы, бұл ноябрьде таңдалған екен. Сондықтан да мен қазір тыныш қана өзім депозитімді құрып, басқа шаруаларды, басқа жағы мүмкіндік проектыларға қатысып отырмын. Осы жерде тағы да мысал кабинетті шолып өтсек, финансы деген бар, я? Финансы деген бар. Бұл жерде жаңа шығаратын, мысал толтыратын бар, шығаратын бар, я? Бір-біріне ауыстыратын бар осы жерде. Тағы да мысал конвертация деген бар. Конвертация дегеніміз бізге өте жақсы мүмкіндік береді. Мысалы, АЦЦ деген бұл бізде крипто акселераторда шыққан. Егер де лицензия ашып, мына жерге АЦЦ-ны ауыстыр, лицензия АЦЦ-ларын болып, осы жерде мүмкіндік болса, осы жерге аударып, және ФСТ-ға аударуға болады. Конвертация айырбастауға болады. Сонда мына жерде бізде ең үлкен күшті актив, мына ФСТ жаңа жиналады екен. Мына 5 ФСТ дегеннің өзінде де 98-ге көбейтсек, мына қазіргі таңда 98 я долларға көбейтсек, бұл жерде яғни 500 доллардай бар деп санауға болады. Осы жерде актив 500 доллардай. Так. Я 500 долларға дейін осы жерде ФСТ бар. Яғни бұл 500 долларды мен өзім былай қарап тұрсам, өзім жағы криптоакселераторда лицензияны ашып, осы жерде акция бізге жиналғаннан кейін, ең басында Искандер Хасановтың айты бойынша, қалай айтты, сол бойынша мен өзім қадам-қадаммен жасап, жағы акцияларды көбейтіп, көбейткеннен кейін осы жерге ауыстырғаннан кейін, маған бұл тегін келгендей болып жатыр да. И және де мен ФСТ-ларды еш жерден сатып алған жоқпын. Мен тек қана акцияны ауыстырып, иә, осы жерде айырбас жасап, тура не деді, соның бәрін орындап, мына жерде ФСТ-ны көбейтіп алдым. Бұл да өсіп жатқан актив, қазіргі таңда мына қарап тұрсақ, бір ФСТ-ның бағасы 98 долларға дейін түсіп тұр. Енді партнер десек, бұл жаңағы бізді рефералдық мүмкіндіктер, осы бойынша мына жер реферальная ссылка дейді, осыны егер де сіздер серіктестеріңіз болса, я осы қатысқысы келетін болса, және осы проектіге кіргісі келетін болса, мына тұрған ссылканы көшірмесін алып, жолдастарыңызға жаңа серіктестеріңізге қосатын болсаңыздар, осы жерде сіздің нелеріңіз жағы жаңа партнерлер келіп жаңа қосылады. Міні менде қарап тұрсақ, 1, 2, 3, 4, 5 осы партнерлерім бар. Осылар мен артынан тіркеліп, жағы қадам-қадам бойынша жасалып жатыр. Енді не айтсақ, осы кабинетімізде тағы да мынандай мүмкіндік бар, біз өзінің биржасы бар, ішіндегісі, иә. Сатып алсақ ФСТ және сатуға да болады. Мына жерде бағасы жазылып тұр, иә. Мысалы, егер де бір ФСТ, мына қараңыз, бір ФСТ сатып алсақ, иә, бір ФСТ сатып алсақ, сонда 7.45 век кетеді екен. Соншама беруге болады деген сөз. Сол осы жерде купить деп бастатын болсақ, мына жерде біз осы ФСТ-ға келетін жағы хабарламасы болады, айтылып отырады, және осы жерге қосылып отырады. Бұны қарап тұрсақ, осы жерде ішкі биржаларды мүмкіндік бойынша қолдануға болады. Мысалы, егер де кейбір серіктестерде осы жағы век авто бойынша депозиттер орындалып, мына жерге вектің несі сомасы келіп, ары қарай не істейтінін білмейді. Сондықтан да осы жерде ФСТ-ны қалай сатып алсам, қалай істесем деп жағы ізденісте болатын болса, егер де мына жерде сіздердің өздеріңізде вектер бар болатын болса, осы жерде айырбастап жаңа ФСТ-ны көбейтуге болады. Бұл бәрі осы кабинетте жағы
несі әдемі түрінде көрсетіліп, жағы неге түсінуге болады. Сол сияқты мына жерде купить век деген бар, иә? Оның ішінде де біз қарап тұрсақ, қанша егер де жаңа 7 доллардан осы жерден сатып алуға болады, мына биржада өзі орындалуы болады. Так. Продать век еще закрыт, а? Мен мына жерде ордерлерім бар болған екен. Мен оларды тоспай-ақ қайтадан реинвест жасап, басында мен шығарайын деген болатын. Оның шығарған несін тоспай, бір жаңа күтпей, мен оданша бұл жаңа вектор, мына 55-85 векті алдында қайтадан реинвест жасаған болатын. Мына жерде барлық жаққан істеген іс-әрекеттерінің бәрі көрініп тұрады. Не қалай болып жатқанын осы жерде көруге болады. Мына тұрған мына биржа. Яғни мына жерде биржаның сатып және сатып алу, сату осы жерде көруге болады. Кім қанша сатылып жатыр, қанша алып жатыр, осы жерден жағы ордер бойынша көруге болады. Бұл жалпы осы кабинеттегі болып жатқан қозғалыстарды көрсетеді. Енді қарап тұрсаң, мына қалай реинвест жасауға болады, иә? Яғни мен айтып отырым басында, мың долларлық депозит ашқам. Енді осы мың доллардың өзінде 300 доллардай ақшадай құйдым. Одан кейін АЦЦ-ні мен арқылы ФС-тін көбейтіп алдым. Ары қарай басқа ешнәрсе жоқ, ешнәрсе істеген жоқпын. Яғни мен өзім үшін қалтамнан 300 доллар салып, оның уақытысын тосып, реинвест, екі рет реинвест жасап, мына жерде несін век монетасын, яғни депозитімді 6000 долларға дейін көтеріп алдым. Осы жерде осы автовекте осындай мүмкіндіктер беріп отыр. Яғни біздің жағы бастығымыздың айту бойынша вектерді жина деп тұр, иә? Осы жерде біз кішкентай салыммен және реинвест жасау арқылы біз век несін, век монетасын тегін былайша айтқанда жинап алуға болады. Тек қана осы жерде уақыт, сабырлық және түсінушілік болса болды. Тағы да не айтайын, мына жерде осы жерде қалай біз машинаға заказ береміз, иә? Бұл өте оңай, осы жерде автозаказ жасап, мына қараңыздар, мына мен орындап, бір ең басында лицензия болу керек. Лицензия, әр бір лицензияға бір несі депозитті ашуға болады. Лицензияны ашамыз, иә? Лиштен ашқаннан кейін мына жерде мына қандай машина керек, қаншаға, қандай сомасын керек, бәрін осы жерде таңдауын жасайды. Мына қараңыздар, ашқан депозиттердің саны осылай менде болып отыр. Енді тағы да мүмкіндіктер өте көп, сондықтан да век автоға қатысы бұл ең күшті проект деп ойлаймын. Бұл былай айтқан сабырлық пен инвестиция ретінде өз-өзін тәрбиелейді, өз-өзін көрсетеді, иә? Сабырлыққа шақырады және ол жерде жағы есептеумен қанша қалай салсам, қанша көбейтсем деген сияқты үлкен қомақты ақшаға шығуға болады. Егер де үлкен мысалы былай айтқанда бір 300 доллар салып, иә, және реинвест жасап, үлкен жағы жете алмаған армандарға, яғни жете алмаған бір үлкен бір көлікке ие болуға мүмкіндік беріп отыр. Ең бастысы әрбір істелінген мына жерде промо болсын, акция болсын, оның бәрін қатысып белсенді болып жүрсек, онда біз әр уақытта ұтыста болып жүреміз. Сондықтан да менің жағы сіздерге кеңестерім, мына серіктесте жоғары тұрған серіктестер болса, немесе спонсорлар болса, осы век автоның жағы барлық мүмкіндіктерін зерттеп қарап және өздеріңізге қайсы лайықты екенін қарап, уақытты созбай, иә, дұрыс уақытты қолданып, осы жерде кішкентай ақшадан үлкен ақша жасауға болатын мүмкіндігін осы жерде көрсеңіз, сіздерге кеңес беремін. Тағы да не айтамын, ең бастысы бүгін мақсатымыз мына тұрған век автоның кабинетін жалпы
қандай мүмкіндіктері бар, оның қандай активтері бар, сонымен шолу болған жоспар болатын. Осы жерде түсінікті кабинет бойынша сұрақтарыңыз болса, сұрақ қойыңыздар. Мақсатым сол кабинетті түсіндіріп, және осы тұрған жобада қандай мүмкіндіктерді қолдануға болады екен көрсету. Енді сұрақтарыңыз бар болса, қойыңыздар. Кімде қандай сұрақтар бар? Қойыңыздар. Так. Кімде қандай сұрақтар? Қалай өшірсе бекен. Сұрақтарыңыз бар болса, кімде қандай сұрақтар бар, ұсыныстар бар, мен өзім кабинетімді өшіріп ұстадым. Мына жерде кабинет бойынша және мүмкіндіктерді қолданысқа қалай уақытты дұрыс пайдаланып, және депозиттерді көбірек ашып, мен сіздерге өзімнің қолданған кішкентай жағы $50 лицензияны көрсеткен болатын. Ал енді бұл кабинетте тағы да $480,000 дейін лицензия алатын болсаңыз, онда оның мүмкіндігі тағы да артады, яғни $10,000 дейін жаңағы депозиттерді ашуға болады. Мысалы, келешекте өзіміздің депозиттерім орындалғаннан кейін, мүмкін менің өзім планым, жоспар бойынша үлкен лицензия алып, мысалы, $480 лицензия алып, тағы да үлкейтсем екен деген ойым бар. Себебі мен өзімдегі тұрған жағы ФСТ-ларым бар, оларда оның бағасы да өсіп жатыр, иә, мүмкіндіктері. Және жиналған жаңағы $6,000 несі де жаңағы мүмкіндіктері ашылып жатыр. Сондықтан да былай қарап тұрсаң, кішкентай бағадан жаңағы өзім қолымдағы бар тұрған кішкентай болса да ақшадан басталып, жаңағы ақырын-ақырын өзінің жаңағы инвесторлық позицияны ұстап, жаңағы қазіргі емес, екі айдан кейін емес, мына кәдімгідей жоспарлап, бірнеше айларға, жылға деген сияқты жоспарлап өзім қойып отырым. Сондықтан да мен инвестор ретінде жаңағы реинвест жасап, өз активтерімді көбейтіп жатырмын. Осындай кеңес берем, мүмкіндіктер өте көп, сондықтан да өткізіп алмаңыздар. Біздің проектіде, Века проектісі, Века World Limited-те өте көп үлкен жоспарлар бар. Мысалы, күзде қандай да бір жаңалықтар болады, соны күтудеміз, иә. Қазіргі таңда блокчейн екінші номер аты тағы да Искандер Хасанов өзінің атсалысып, сонымен жүгіріп жүр, иә. Біз тек қана осы қоғамда, қауымда жағы бірігіп, жағы сондай шын жүрекпен біз оны қолдасақ, бәріміз ісіміз жүріп, алға жүрет деп мен ойдамын да. Енді кімде қандай сұрақтар бар, сұрақтарыңызды жазсаңыз, мен жауап беруге мүмкіндігінше айтып берем де жауап берем. Кімде қандай сұрақтарыңыз бар? Мүмкін түсініксіз шығар. Біреу, егерде жаңағы спонсорларыңыз осы Век автода қатыспаса, онда біздің Алматыда офисімізде әрбір жаңағы серіктес былай айтқанда қуана-қуана көмектесіп, депозит ашуға және кеңес беруге дайын. Мысалы, бізде көп жақсы серіктестеріміз бар, Аселя бар, мысалы, тағы Роза Константиновна бар. Сондықтан да егер де Алматыда болатын болсаңыздар, келіп ұялмай, қысылмай, сұрап, жағы қандай мүмкіндіктер бар екенін қарап, жаңа мүмкіндікше қатыссаңыз да болады. Так, қандай сұрақтарыңыз бар сонымен?
Я мына жерде Елена бізде чатты беріп отыр, Қазақстанның чаты бар. Со о жерде де сұрақтарыңызды қойып, о жерде де біздің жазған барлық вебинарлардың қазақ тілінде болсын, сұрақтар болсын, со жерде бәрі де жауаптарын алып қатыссаңыздар болады. Атсалысыңыздар, осындай тұрған жақсы мүмкіндіктер жағы үзіп алмайық, өзімізде қарап отырып, жағы қандай мүмкіндіктер бар, соны қолданып, жағы позитивті түрде жүрсек деп кеңес беремін. Және барлықтарына осындай тілеймін. Сұрақтарыңыз бар ма? Кімде қандай сұрақтар? Біздің осы қазақ аудитория маған ұнайтын, үндемей, бәрі түсінікті, бәрі идеальный. Сол жағы қатты ұнайтын. Так, сұрақтарыңыз болмаса, енді сіздерден мен рұқсат сұраймын. Жағы вебинарымды аяқтасам. Барлық жаңадан келген жобаларға қатысуды, қатысаңыз жақсы болады, себебі бізде өте көп жобалар бар. Қазіргі таңда мына бинар деген проект бар, және бізде 10-90 деген бар, я проект ол жерде біз век монетасын сатып алып, кстати, былай айтқанда қазіргі биржадағы век монетасын бағасы өте әдемі, өте жақсы, я. Сондықтан да көбірек оларды жинап, қайда жинатын деген маған көп сұрақтар беріп жатыр. Бұл жаңағы век монетасын біз жинап, неге қой аламыз? 10-90-ға қоятын болсақ, стейкинг бойынша сол жерде ра монетасын табуға болады. Яғни сізде вектерде жиналып жатыр, және ол бос жатпай, сіздерге ра монетасында жаңағы стейкинг бойынша тегін тауып жатыр. Бұл өте керемет жоба деп ойлаймын. Сондықтан барлық біздің жобадағы сиқырлы тұрған жағы бәрін қарап, зерттеп, өздеріңізге плюс ретінде қабылдап, мүмкіндікті қолданыңыздар деген кеңес берудемін. Ал енді бүгін мен мына вебинарымды аяқтайын. Кездескенше, қош сау болыңыздар. Қандай сұрақтар болса, мына чатқа, телеграм чатқа жазып, қандай тақырып сіздерге жағы түсіндіріп айтып берсем екен деп, егер де сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар. Мен болсын, әсел болсын дайындап, мүмкіндігінше қазақ халқымызға қазақ тілінде жеткізуге тырысамыз. Сондықтан да барлықтарыңызға рахмет, осы қасқан үшін рахмет. Кездескенше, қош сау болыңыздар.